Sarğamıs 2 ıqşam ауданının тұрғындарынан маза қашты. Күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айрылған, бірақ түнде үйімізді су басып кете ме деп қорқады. Жауаптыларға айта-айта шаршаған, тіпті вакуум мен кәріз құдығын тазалатқаннан да пайда жоқ, әрі қалтаға да шығын. Үңір түсімен талаптарын жоғарыға жеткізуді жөн көрген бұқара кешкісін ауыл ішіне жиналды. Мәселенің мәнісін тілшіміз анықтап келді. Sarğamıs tırgındarı sarsanğa salgan kır suı bir günde üyimizden kabırğasın kulatama dep kapa bola. Tergede entelep kalan jerastı suın künne 3-4 merte vakummen sorğızganda da payda jo eken. Kaltağa da kädimgidey şığın. Onun üstüne kişi jauğan jaŋbır men qar erip jığılğanğa jüdürük bolıp otır. Yergen qardan jaŋbırdağı su sinbeyt. Eşqada sinbeyt, sonduqtan jerdin betinde tur. Bul va-perıq septigimizi toltırıp jürüp tur. Ekinşiden manağday su şarvaq su basıp tur, üyin içine girip tur. Уже жармен жагылып күйүр адамдардын штукатуркалар түсүп атыр. Эч ким бизге сурагыбызга жооп бере алмай тур. Биздин акимчилик көмөк сурады ма? Биздин Казакстан үлкен кой, соседний областта бар, не соседний областта бар, дальний областта көмөк суралды ма? Бизге сонун айтым, неге көмөк сурауга биз уяламыз? Биздер каз айкай жан, жан айкайыбызды ким эстейди? Бұқара әбден ашынған жыл сайын осы үрдіс қайталана береді дейді. Талаптар да көп емес. Дренаж каналының бөгетін ашып, бойындағы су деңгейін төмен түсіріп берсе, әр көшеге кәріз құбырын тартса және жерасты суының деңгейін азайтатын дренажный жүйе енгізсе деген өтініштері бар. Халықтың талабы тыңдалды. Шенеуніктер бұл мәселенің әзір шешілмейтінін түсіндіріп бақты. Ал енді бірі камераға жауап беруден жалтарды. Дегенмен көше-көшені қардан тазалаймыз, сондықтан ауладағы қарды жол жиегіне шығарып қойғандарыңыз дұрыс деп жөн сілтеді арнаулы автобаза басшысы. Қазір өкінішке орай көңілдеріне қолымды жауап айта алмады, өйткені ол атқарылатын істер көп, бәрі уақыт пен қаражат талап етеді. Ол жерде мен енді маман емеспін, қазір нақты бағасын айта алмаймын, уақытында айта алмаймын. Бірақ ұзақ уақытқа кетеді бұл кәріз жүйесін жасау, өкінішке орай. Үш жыл одан да көп болуы мүмкін. Қарашағалық күн жылынса болды, жандарын шүберекке түйіп отырады. Мәселеміздің тез арада шешімі табылса дейді. Көрер көз, естір құлақ қол қусырып қалама деп қорқады. Нұржол Жақсылық Қуанышбек Бергенұлы, жаңалық қызметі.